Ал осы бірлескен отырыста Астанаға президенттің атын беру ұсынысы тағы да айтылды. Сенаторлар мен мәжілісмендер Нұрсұлтан Назарбаевтың ел егемендігіне қосқан үлесін заңда бекіту керек деп отыр. Бірнеше жыл бұрын Астана әуежайын президенттің атына беру керек деген Дархан Қалетаев әріптестерінің сөзін бекіте түсті. Данная инициатива широко обсуждалась в обществе и получила, на мой взгляд, значительную поддержку. В этой связи предложение наших коллег по отображению имени первого президента в наименовании столицы и объектов страны представляется своевременными и актуальными.